Тарих ағай. Халық жадында Тәуекел хан батыр, қолбасшы және мемлекет қайраткер ретінде ғана емес, білімді ақсүйек, ақын және діндар адам ретінде де есте қалды. Бүгінгі тақырыпта Тәуекел ханның діндарлығы туралы ақпаратпен бөлісетін боламыз. Бастайық. Тәуекел хан Нақшбандия сопылық орденінің мүшесі болған, көптеген қазақ хандары сияқты белгілі шейхтардың шәкірті болды. Оның діндарлығы туралы Мұхаммед Авазданың Зия Әл-Құлып мәліметтер жинағында сақталған, кітапта Қожа Ысқақ туралы жазылған. Ол өмірінің едәуір бөлігін көшпелі халықтар, қазақтар, қырғыздар мен ойраттар арасында шәкірттерді оқытуда және өз ілімдерін уағыздауға жұмсаған. Зия Әл-Құлыпта қазақ Тәуекел ханның 120 туыстарымен бірге Қожа Ысқақтың шәкірті болғаны айтылады. Бұл оқиға 1598 жылы Кан и Гили аймағында болды. Шын жүректен сенетін адамдармен жиі кездесетіндей Тәуекел хан мен қазақ сұлтандарының сопылық орденге кіруі кезінде олар эмоцияға қатты салынып, жылаған туралы да жазбалар кездеседі. Ханның мұндай ерекше эмоционалды психикалық жағдайы діни сезімдердің шынайылығын көрсетеді. Мұхаммед Аваз Ысқақтың шәкірті болған, сондықтан ол әскери сәтсіздіктер мен Тәуекел ханның өлімі ұстазды ауыстырғаннан болуы мүмкін дегенде жазбалар қалдырды. Тәуекел хан қазақтың 16 және 18 ғасырдағы басқа хандары сияқты ойраттарға қарсы кәпірлермен қасиетті күрес ұранымен соғысты. Тәуекел ханның мұсылмандық дүниетанымы оның Ташкент билеушісі Шайбани Барақ ханға жазған хатынан айқын көрінеді. Біз екеуміз де Шыңғыс ханның ұрпағымыз, бір туғанбыз, сонымен қатар екеуміз де мұсылманбыз, бір сенімдеміз, маған қолдау көрсет, осылайша бірге кәпірлерден өш аламыз. Оның билігіне бағынған көптеген оңтүстік Қазақстан және Орта Азия қалаларында хан дінбасыларымен тығыз байланыста болып, мешіт медресе салғызған. Естеріңізге сала кетейік, Тәуекел хан 1582-1598 жылдары билік құрған Қазақ хандығының билеушісі. Шығай ханның ұлы 1582-1594 жылдары аралығында ол өзге сұлтандармен хан тағына таласып, біраз уақытын соған жұмсады. Ақыры хандыққа қол жеткізеді. Өзбек ханына қарсы күресте әскери одақтас ету үшін ол Мәскеумен қарым-қатынасын жолға қойды. Сөйтіп 1598 жылы Орта Азияға жаңа жорық жасады. Сырдария бойындағы қалаларды қайтарып, алар жолда ұрыстар жүргізілген кезде Тәуекел ауыр жараланып, Ташкентте қайтыс болды. Міне достар, Тәуекел хан туралы ақпарат осындай. Видеоны таныстарыңызға, достарыңызға жіберіңіздер. Тағы да қызықты мақалалар оқыларыңыз келсе, eshistory.kz сайтына кіріп, қызықты мақалаларды таба аласыз. Тарих ағай.